Жаңыл Итулина Шыңғырлау ауданының тұрғыны. Ауылдық жерде мал ұрлығының ашылмауы тұрғындарды ашындырып отыр, дейді азаматша. Шағымданушы өзінің алты басшылықсының біртінде ізім ғайым жоғалғанын айтады. Бірақ қанша жерден іздеу салып, тіпті полиция бөлімшесінің табалдырығын тоздырса да, қамбар ата төлін көрдім білдімдер болмаған. Бұл жерде Жаңыл Итулина учаскелік полиция жұмысына көңілі толмайтынын айтып, әділдік іздеп қалаға келіпті. Ауылымызда учасковыйлар жұмыс жасамайды. Ұрлық көп. Бір жылда бір 50-60 бастан мал кетеді. Менің өзім қожалықпын. Інім қайтыс болып 40 күн жасап жүргенде 6 жылқымды үйдің қасынан алып кетті. Ұрлық тыйылмай тұр. Өзім қожалық болғасын жұмыс жасай алмаймыз. Бармаған жерім жоқ. Астанаға дейін бардым. Бірақ ешкім ештеңе қарап отырған жоқ, шешіліп отырған жоқ. Мал ұрлығының өршуіне қылмыстардың ашылмай, ұрлықшылардың оңай олжаға дәнігуі себеп болса керек. Ауылдық жерде 50 бастап жоғалып жатырған малдың табылмауы еріксіз осындай ойға батырады, дейді тұрғындар. Дегенмен тәртіп сақшылары облыста мал ұрлығы биыл өткен жылмен салыстырғанда 14% азайды деп мәлімдеп отыр. Және көп жағдайда мал иелерінің өздерін салғырттығы үшін кінәлайды. Мал ұрлығы жөнінде кеш хабарлауынан қылмысты ашу қиындап жатады. Алдымен олар өз күштерімен іздеп тауып алуға тырысады. Малды таба алмасына көздері жеткеннен кейін барып бізге арыз түсіреді. Бұл кезде ұрлықшылардың ізін кесу оңай болмайды. Өткен жылы 176 мал ұрлығы тіркелсе, биыл сондай кезеңде 151 факт анықталыпты. Әсіресе Бөрлі, Жәнібек, Қазталов, Теректі аудандарында ұрлық қарлық өршіп тұр. Тұрғындар малдарын GPS құрылғысымен бақылап, құлақтарына сырға салуы керек. 151 жайттың 94-де мал өрісте қараусыз жағдайда жайылып жүрген кезде жоғалыпты. Тек 57 жағдайда қорадан ұрланған. Мал ұрлығын ашып, қылмысты болдыртпас үшін атқарушы органға көрсетілген қаржылық қолдаудың көмегі тиюде. Жарты жыл бұрын ауылдық жердегі учаскелік инспекторлар қызметті көлікпен қамтылған болатын. Алтайда көлік бекеттерінде 2700 автокөлік тексеріліп, 42 заңсыз мал тасымалы анықталыпты. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.